Қазақ киноөнерінің жұлдызы. Шәкен Аймановтың туғанына 105 жыл. Дәл осы мектеп-интернатында Баянауыл ауданында облыстық Шәкен Айманов оқулары басталды. Дәл қазір ашылу салтанатынан шықтық, енді әр секцияның жұмысын бізбен бірге бақылаңыздар. Бүгінгі байқау қатты ұнады. Себебі онда әртүрлі балалар айтты, әртүрлі әндер. Сегодняшний конкурс был очень честным. Я не представляла, что я возьму первое место. Большое спасибо организаторам. Мен бұрын басқа қойылымдарда ойнайтынмын, бірақ бұл қойылым мен үшін біраз ерекшелігі болды. Өзім бірінші орын алғаныма көп қуанам. Және осы бізді жалпы дайындаған мұғалім, Дидар мұғалімге үлкен алғысымды білдіремін. Қазақ киносы оны сағынады, ал театры табынады. Шәкен Аймановтың еңбегі ел жадынан өшпейді тіпті. 100 мейлі 1000 жыл өтсін. Осымен Билайф командасының Баянауыл өңіріне сапар аяқталды. Дәл осы өлкеден Шәкен Аймановтай азаматтар көптеп шықса екен деген тілек айтқымыз келеді. Аман сау болыңыздар!